Ал Жамбыл облысында бірнеше ауыл экологиялық апаттың алдында тұр. Мойынқұм ауданындағы мыңдаған гектар жайылы мен шабдық жерлерді құм басып барады. Өйткені қазір Шу өзенінің бойында гидроқондырғы жоқ. Сондықтан жергілікті әкімдік алқаптарға арнаны бұру үшін қолдан бөгет жасайды. Бұл тәсіл экожүйені бұзып, табиғатқа орасан зор залал келіп жатыр. Ал қолдан үйетін маусымдық бөгенге жылда миллиондаған қаражат бөлінеді. Ол қаржы жыл сайын сумен ағып кетеді. Мәселенің мән-жайын өңірдегі тілшіміз Руслан Бақытбекұлы тыңдап қайтты. Шаруалардың егін алқабы мен ауыл іргесіндегі жерлерді суландыру үшін Шу өзені жылда 6 жерден байланады. Міне мынадай бөгеттерді салу үшін өзен арнасына жылда 100 мың текше метрге жуық топырақ пен құм төгіледі. Оған аудандық бюджеттен жылда 24 миллион теңгеге дейін қаражат бөлінеді. Ал суару маусымы аяқталған соң уақытша бөген қайта жырылады. Міне жаңағы бөгеттерден жырылған құм Шу өзенінің арнасымен көшіп, ауыл маңайындағы шабындық пен жайылымды қайыр басып жатыр. Бұл жер жергілікті жұрттың шөп шауып мал азығын дайындайтын орны болған. Алайда бір ғана гидроқондырғының салынбауының кесірінен көк майса жайлау міне мынандай кәдімгі шөлге айналған. Мамандардың есебі бойынша аудандағы осындай 10 мың гектардан астам жерді құм басқан. Құмның кесірінен өзен табиғи арнасынан айныған. Өзектер көміліп, су жайылымға шықпай қалған. Жергілікті шаруалар мал азығын дайындау жылдан жылға қиындап бара жатқандығын айтады. Биыл шөптің де бағасы шарықтап кеткен. Бұлай жалғаса берсе, жұрт қолдағы малын сатып, ауылдан көшуге мәжбүр боламыз дейді. Жайылымдық жоқ, шабындық жоқ. Ауыл тұрғындарының мал ұстауына ешқандай мүмкіншілік жоқ. Экологиялық апат деп айтуға болады бұны. Экологиялық апат, білдіңіз бе? Мынау кетіп барады. Мынау бүйтіп кете беретін болса, түгел мына төменгі жақ Шу бойының бәрі осындай жағдайға қалады. Қазір бұл проблема өткір тұр. Шу өзенінің бойына екі жерден су реттегіш гидроқондырғы орнату қажет. Бұл бүтін бір аудан тіршілігін сақтап қалумен тең. Алайда бұған жергілікті әкімдік дәрменсіз. Аудандық мамандар оның сметасын алдын ала есептеп те көріпті. Бұған қаржы жоқ. Аудандық бюджеттің шамасы көтермейді. Облыстық бюджет көтермейді. Сондықтан бізден республикадан осыған көмек керек. Табиғатты қорғау мекемелері министерствосы бар, экология министерствосы бар. Міне солардың құлағына алтын сырға. Біз ана жердің барлығын қопарып жатырмыз, қазып жатырмыз, түгел бәрін бұзып жатырмыз. Еще Шу өзенінің аяқ жағына барып, бүкіл қайыр жауып, экологический катастрофа, тепе-теңдік бұзылып жатыр. Флора мен фаунаның бәрі ненің астында қалып жатыр жаңағы, қайырдың астында. Көрдіңіздер. Қаздың басындай болып жылтырап жатыр. Бір тал шөп жоқ. Егер гидроқондырғы салынса, біріншіден 7 ауылдық округ тұрақты түрде суармалы сумен қамтылады. Екіншіден миллиондаған бюджет қаражатын суға ағызу мәселесі тоқтайды. Үшіншіден суармалы егіс алқаптарының көлемі 2 есеге дейін артады. Ең бастысы құм көшкіні тоқтап, табиғи апаттың алды алынады. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, хабар 24.